Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермен, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге үлкендердің де, балалардың да сүйіп жейтін творогтан жасалатын пончиктерін жасап көрсететін боламын. Бұл пончиктердің бір қызығы, майға салсаң дөңгелеп өздері пісіп шығатын болады. Творогтың үстіне 3 жұмыртқа және қантымызды салып, бір келкі болғанша қасықпенен араластыратын боламыз. Егер де пончиктің арасында творогтарымыз ірі болып жүргенін қаламасаңыз, әрі творогыңыз құрғақ және ірі болса, блендерменен жақсылап араластырып жіберсеңіздер болады. Ары қарай 1 грамм ванилин және 1 шай қасық қамыр қопсытқыш және електен өткізіп алған ұнымызды салып, басында қасығымызбен араластырып, артынан жұмсақ қылып қолымызбен қамыр илейтін боламыз. Осы пончикке керек ингредиенттердің санын, мөлшерін осы видеоның астындағы описанияға жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарап жасасаңыздар болады. Міне қамырымыз кішкене қолымызға жабысқақ болып шығу керек. Енді осы қамырымыздың бетін жауып 5-10 минутқа қалтырамыз. 5-10 минут уақытымыз өткеннен кейін керек мөлшерде қолымызбенен үзіп алып, осылай қолымызбенен дөңгелек қылып шарик жасаймыз. Егер де шариктеріңіз бір келкі көлемде болып шыққанын қаласаңыз, таразыға салып өлшеп жасасаңыздар болады. Мен бұл жерде 24-25 граммдай қылып өлшеп жасадым. Барлық пончиктерімізді осылай алдын ала қолымызбенен жасап дайындап алатын боламыз. Ары қарай ысып тұрған майымызға баяу отта шетінен салып пісіре беретін боламыз. Міне құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрғандай, пончиктеріміз майда өздерімен өздері дөңгеленіп пісіп жатыр. Сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, лайктарыңызды басып қолдау білдіріп отырыңыздар. Бұл жерде бір ескеретін жайт, пончиктерімізді майдан ақшыл сары немесе сап-сары болған кезде майдан сүзіп алмайсыздар. Пончиктеріміз суыған соң босап бұлбырап қалмас үшін майдан пончиктерімізді осылай қып-қызыл болған соң майдан сүзіп алатын боламыз. Қорықпаңыздар, қатты болып қалмайды, суыған соң жұмсақ болып шығатын болады.
Міне құрметті көрермен, осындай көп пончиктер болып шығады. Балаларыңызбен отырып бір жегенде тойып жейтін боласыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Міне құрметті көрермен, бүгінгі көрсеткен видео рецептім сіздерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса өз қоржындарыңызға сақтап алып, бір қабат жасап көріңіздер. Бір қабат жасап дәмін көргеннен кейін тағы да жасап көргілеріңіз кеп тұратын болады. Қалауларыңыз бойынша осылай бетіне қант ұнтағын сеуіп жесеңіздер болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Бүгінше осы, сіздермен болған Айгүл Қалиқызы. Келесі жаңа видеомда кездескенше сау саламатта болыңыздар.